Жаңа жылда жаңалық болама деп едім. Жоқ. Сол баяғы телефонға телмірген күйі телміріп жүрміз. Бұл өзі дерт сыңайлы. Бізге оңтүстік Қазақстан облысының тұрғыны хабарласып, басындағы базнасмен бөліскен еді. Оны 15 жыл отасқан әйелі тастап кетіпті. Айтуынша, әлеуметтік желі арқылы әдемі жігіт тауып алса керек. Армысыз ағайын, көрмеуі қиын, күрделі мәселелер біздің назарда. Әуелі айтылар сөзден аз кем ақпарат. Петропавлда ағаш көмір шығаратын кәсіпорын бір жылдан бері жұмысшыларына жалақы төлемеген. Егер де заң бұзушылық айқындалатын болса, оған қатысты шаралар қолданылады. Қарағандыда браконьерлер киіктерді қынадай қырып кеткен. Қазіргі таңда осы қылмысқа қатысы бар деген азаматтарды күдіктерді анықтау бойынша жедел іздестіру шаралары жүргізілуде. Қытайдың күдікті тауарымен күрес күшейді, бірақ жарақат алғанда терісінде жара болып күйіп қалуы мүмкін, саусақтарында жолап кетуі мүмкін. Аштықтан емес, аш көздіктен қырылған киіктер. Қарағанды облысында браконьерлер қызыл кітапқа енген жануардың 28-ін қынадай қырып кетті. Қылмыс сайын далада емес, қорғалжын мемлекеттік қорығында болған. Осы тұста қарулы күзет қайда қараған деген сұрақ мазалайды. Жайшылықта ерекше қорғалған аймаққа қарапайым халықты маңайлатпайтындар браконьерге келгенде неліктен тым мейірімді? Сұрақ көп. Дархан дала еркесіне қару кезенген күдіктілер заңнан именуді қойған. Тым батыл. Бұл жолы олар қорғалжын мемлекеттік қорық территориясына емін еркін кіріп, киіктерді қырып кеткен. Даланы қан сасытқан оқиға Қарағанды облысының аумағында тіркеліп отыр. В ходе рейда были обнаружены. Рейд кезінде жол талғамайтын көліктің ізін анықтадық. Күдіктендік, көп ұзамай бір киіктің өліксесі табылды. Көлік ізін бағытын анықтап, күдіктілердің жолын бөгеу мақсатында Ақмола филиалына хабарласып, ақпаратты берді. Хабар түсісімен күзетте жүрген инспекторлар сол бағытқа қарай ойысады. Күдіктілер тоқта деген бұйрыққа бағынбай, мамандарға оқ атқан. Ескертетін жайт, қорық территориясын қылмыскерлерден қорып жүрген инспекторлардың ешбірінде қару болмапты. Неге деген сұраққа басшылықтың уәжі бар. Айтуларынша жұмысқа жаңадан қабылданған жас мамандар қару алып үлгермеген көрінеді. Қару болмағандықтан біз қорғалжын ауданының ішкі істер бөліміне қағаз жазып, олардан қаруы бар жаңағы табиғат қорғау инспекторы сұрадық та табиғат. Олар берді сол күні, олар шұғыл жағдай болып қалып қойған. Инспекторлар браконьерлер мінген көлікті Өркендеу ауылының тұсында тоқтатады. Бірақ үш күдікті ұстатпай бой тасалап үлгеріпті. Торға түскен Сыздықов пен Егізбаев болса қолхат арқылы бостандықта. Тәркіленген көліктен қылмыстық іске айғақ болар мүйіздер табылмады. Ал оқ-дәрі, дүрбі, пышақ іске дәйек ретінде тіркелді. Бұл дерек бойынша ішкі істер органдарында Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 337-ші бабы бойынша қылмыстық іс ашылды. Қазіргі таңда осы қылмысқа қатысы бар деген азаматтарды күдіктілерді анықтау бойынша жедел іздестіру шаралары жүргізілуде. Прокуратура органдары тарапынан осы табиғи қорықты қорғау бойынша шаралардың тиімділігіне мониторинг жүргізіп жатыр. Біз даланы киікті бағып отсақ, олар бізді бағады. Біз қай жерге барамыз, қай жерден шығамыз, енді жол біреу ғой енді. Олар біз енді жүрген жерде олар жүрмейді. Жаздың уақыттарында жаңағы жердің қаттығы, жерінде жаңағы шипы дегендер бар, жаңағы анау үшкір өткір жаңағы дөңгелек арасына тастайды. Сосын жаңағы слеходпен жүрген кезде жаңағы тығылады, бір қыр нелердің арасына тығылып кетеді. Оққа ұшқан киіктердің 26-сы теке, қалған екеуі аналық. Келген шығын әзірге нақтыланбады. Қарағанды облысы Нұра аудандық полициясы 2 айдан бері істі сағызша созуда. Инспекторлар болса оңай олжаға құныққандар жазадан сытылып кетпесе екен деп тілейді.
Бұл топта болмаған онда, вообще негізі жаңағы сол жердегі бағып жүрген киіктердің саны бойынша 8 ғана чип орнатқан ISBK деген бір компания бар. Ол сол 8-ін орнатты, енді 4000-5000 басқа кеткенде ол бәрі бір жерде жайлай бермейді ғой, ол бөлініп-бөлініп жүретін жануар ғой, сол бөлініп неткеннен кейін бірақ именно бірақ чипті еркек неге орнатпайды, тек қана жаңағы аналыққа ғана орнатады. Ертеректе Еуропа мен Азия құрлығын тұтастай мекендеген киіктер қазір тек Қазақ таласында ғана қалды. Қазақ бренді десе де болады. Сондықтан жоғалып бара жатқан жануарларды қорғау мәселесі күшейтілген. Қылмыс жасағандарға айыппұл мөлшері көбейтілді. Заңда браконьерді бас бостандығынан айыратын бап та бар. Үкіметтің бүкендерді сақтап басын көбейтуге қатысты мемлекеттік бағдарлама әзірлегені белгілі. 2009 жылдан бері мониторинг жүргізудің жаңа технологиясы енгізілген. Киіктерге ғарыш арқылы бақыланатын қарғыбау тағылды. Бұл дала жануарларының көші-қонын бақылау үшін керек. Бірақ бүкендердің жауы браконьерлер айылын жияр емес. Көзді байлаған көп ақша пиротехника саудасында қыз-қыз қайнатып тұр. Қытайдың күдікті тауарымен күрес құдды бір алынбайтын қамалдай. Сақшылар рейд жүргізіп, жарылғыш заттарды тәркілеген болады. Бірақ баққа есеп беріп үлгірместен заңсыз сауда қайта жайылады. Пиротехникамен күресте пәрмені күшті делінетін полиция неге дәрменсіз? Тілшіміз Риат Шони тарқатады. Көбіне пиротехникадан балалар зардап шегіп жатады. Қаптамадағы қарапайым ережені оқымай қолданады. Кейде тіпті қауіпті петарданы өздері қолданда жасайды. Оның ақыры аса қауіпті. Жас өспірімдердің көбі өмірге қауіп төндіретін заттарға әуес. Оны қалай тыюға болады? Оны тыюдың қажеті жоқ. Керісінше ересектер қалай қолдану керектігін түсіндіру тиіс дейді мамандар. Если родители будут ата-аналар өз балаларымен бірге от шашу үшін ең қауіпсіз жерді бірге таңдаса, жел бағытына қарай қалай қолдану керектігін көрсетсе жақсы болады. Өйткені бұл қауіпті ермек балалардың қылығына да әсер етеді. Мамандар пиротехникалық заттарды тек мамандандырылған дүкендерден алуға кеңес береді. Ал елордада рұқсаты бар тек 5 фирма ғана тіркеулі екен. Сол 5-еудің сауда нүктелеріндегі сатушылар алдымен құзырлы органдардан алған құжаттарын көрсетеді. Сосын қолдану ережесімен таныстырады. Екі жағынан кірпішпен или қармен жақсылап ортасына дейін жауып қоямыз, фитилін шығарамыз да, содан жағамыз. 30 метрлік радиуста сымдар болмау керек, ағаштар болмау керек, сондай ашық жерде ату керек. Демек, ақша үнемдеп, арзан тауарға қызығудың да қажеті жоқ деген сөз. Оған қоса жарамдылық мерзіміне де жіті көңіл бөлгеніңіз жөн. Пиротехниканы сатып алған кезде жарамдылық мерзімін қарау керек, нұсқамасын оқу керек, қалай қолдануын біліп, оқып алып, сосын пайдалану керек. Қолданып атқан кезде пиротехника жарылмауы керек, су болмауы керек. Су болса, соны пештің үстінде кептірмеуін, бәрін сондай қауіпсіз іс-шараларын айтамыз. Далада бұндай тауарларды сатуға қатаң тыйым салынады. Олар ылғалға төтеп бере алмайды. Бұған қоса пиротехниканың қаптамасында түсінікті тілде нұсқаулығы жазылып, қауіптілік деңгейі де көрсетілуі тиіс. Оның саны 3. Көбінесе адамдар балконға шығып, балконда жарылғыш заттарды, салюттарды атады балконнан. Балконнан атқанда жоғарғы қабаттарда көршілеріне шоқтары тиіп, көршілерінің киімдері, заттары жана бастайды сол кезде. Сондай тіркелген. Биыл әзірге жоқ осындай фактілер. Былтыр 2016 жылы біздің Астана қаласы бойынша 25 факт тіркелген. Адам өлімі жоқ. Пиротехникалық заттарды ереже бойынша қолданғанмен оның сапасыз болуы да ғажап емес. Өйткені сұраныс артқан сәтте сертификаты жоқ тауарды саудалайтындардың қарасы қаптайды. Сондай кәсіпкерлер мен тәртіп сақшылары жыл сайын күреседі. Пиротехника атты жедел алдын алу шарасын ұйымдастырады. Біз мұнда тек сатушыларымыз. Қайдан алынғанын, қайдан келген тауар иесі біледі. Саудаға жаңа ғана кірістік. Ешкім келіп үлгерген жоқ.
Полицейлер бірден хаттама толтырып, сертификаттары жоқ тауарларды толығымен тәркіледі. Ал екі азаматқа жазаны сот тағайындайтын болады. Айта кету қажет, пиротехника жедел алдын алу шарасы барысында Астана қаласы бойынша 26 заңбұзушылық тіркелген. Нәтижесінде 5000-ға жуық жарылғыш зат тәркіленді. Ал 14 жеке тұлғаға қатысты әкімшілік өндіріс қозғалған. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 483-ші бабы бойынша, бабына сәйкес кәсіпкерліктің түріне байланысты 5 айлық көрсеткіштен 45 айлық көрсеткішке дейін айыппұл төлейді және тәркіленген заттың барлығы қайтарылмай тәркіленеді, жойылуға өткізіледі. Тәртіп сақшылары заңсыз тауарды тәркілесе, қызыл жалмен арпалысушы жандар ескерту жұмыстарын жүргізеді. Пиротехника сатушылар мен сатып алушыларға жаднама парақшалар таратып, абай болуды тағы бір мәрте қаперге салады. Вот эти вот памятки такого характера вручают для того, чтобы предупредить возникновение пожаров вследствие использования данных пиротехнических изделий. Бұндай түсіндіру шаралары жүргізілген дұрысақ. Өйткені пиротехникадан жарақат алғанның жағдайы жаман болады. Мұны дәрігерлер жақсы біледі. Ең бірінші жарақат ол мысалы адамның денесінің ашық жері, беті, мойны деген сияқты қолдарының ең бірінші, ең жеңілі сол күйік қалу, не кішкентай жаралар алу, ол ең жеңілі. А одан ауырғаны мысалы қолда жарылатын болса, онда жарақат алғанда тезде жара болады, күйік қалу мүмкін, саусақтарында жұлып әкетуі мүмкін, ондай да болады. Сіңірге зақым келуі мүмкін, терең жара болса. Сосын беттегі жаралар болса, мысалы ең қауіптісі ол адамның көзіне зақым келуі мүмкін. Егер пиротехникадан немесе өзге де қауіпті заттан зардап шексеңіз, бірден дәрігердің көмегіне жүгініңіз. Үйде отырып, өз өзіңізді емдеудің қажеті жоқ. Тауық жылы көп өндіріс тарыдан тарықты. Бірі әлемді алқымнан алған дағдарысқа төтеп бере алмай тұралап қалды. Енді бірі жалақы төлей алмай олардай шуласты. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысындағы ағаш көмір шығаратын кәсіпорын бір жылдан бері жұмысшыларына жалақы төлемеген. Неліктен? Тілшіміз білді. Солтүстік Қазақстан облысындағы ағаш көмір өндіретін кәсіпорын бұл. Айына 300 тонна отын шығаруға қауқары жететін кәсіпорынның қызметі 2006 жылдан бері қыз-қыз қайнап тұр. Үрдіс үзіліссіз, алайда түйірнаның тамшы терімін тауып отырған жұмысшылар жалақымыздан қағылғалы бір жыл болды деп қынжылады. Жалақымызды соңғы рет мамыр айында алдық. Бұл не масқара? Неге төлемейді? Біз адал еңбек еттік қой. Ең болмаса жартысын берсін. Қазіргі таңда еңбек ақыларын ала алмай отырған жұмысшылар саны 40-тан асады. Ал аталмыш компанияның жұмысшылар алдындағы жалпы қарызы 2 миллион теңгені құрайды. Отбасым менің ғана жалақыма қарап отыр. Бұлар болса төлемейді. Енді қайтеміз біз? Отбасымызды қалай шасыраймыз? Мұнда өндірілетін ағаш көмірі түсті және қара металл өндірісі үшін пайдаланылатын жоғары көміртекті өнеркәсіптік материал. Жергілікті өнім бүгінде еліміздің алпауыт зауыттарына жіберілетін көрінеді. Өңірлік индустрияландыру картасының екінші 5 жылдық аясында іске қосылған өндіріс орнының осыншама қарызға батып кетуіне не себеп деп кәсіпорын басшысына сұрақты төтесінен қойдық. Біздің өнімді сатып алатын қарағандылық кәсіпорын қазір тауарларын экспортқа шығара алмай отыр. Сондықтан біз осындай проблемаға душар болдық. Ақша қалай түседі, айлықты жұмысшыларға бірден таратып беретін боламыз. Валерий Гусевтің айтуы дұрыс қой, бірақ бір кісі қазған құдықтан мың кісі су ішетін ұмытпаған абзал. Осылайша еңбек ақыларын ала алмай отырғандардың еңсесін еңбек инспекциясындағылар көтерер деген мақсатпен әкімдікке хабарластық. Жуық арада тексеріс жүргізіледі. Тексеріс жөнінде жұмыс беруші құлағдар етілді. Тексеріс қорытындысы бойынша шаралар қолданылып, егер де заңбұзушылық айқындалатын болса, оған қатысты шаралар қолданылады. Сөзінің жаны бар. Себебі Қазақстан Республикасының еңбек заңнамасын бұзғандар қатаң жаза арқалайды. Қылмыстық кодексте көрсетілген. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 152-ші бап. Басқару функцияларын орындайтын адамның ақшаны өзге мақсаттарға пайдалануына байланысты жалақының толық көлемде және белгіленген мерзімде төленуін бірнеше рет кідіртуі, белгілі бір лауазымдарды атқару немесе белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан 3 жылға дейінгі мерзімге айыра отырып, немесе онсыз
500 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 300 сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмыстарға тартуға, не 90 тәулікке дейінгі мерзімге қамақ қалуға жазаланады. Егер тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер болса, 8-707-403-2424 нөміріне хабарласыңыз. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.